тек қана әйел адам емес, ер адамның да жүктілікке дайындалуы өте маңызды. Ол үшін алдын ала базовый чекап тапсыруымыз керек, иә. Ең үлкен проблема ол токсикоз. Токсикоз болу деген сөз организм зашлакованный, яғни организм қоқысқа толып қалған деген сөз. Армысыздар, құрметті YouTube каналдағы оқырмандар, қал жағдайларыңыз қалай? Сіздермен тағы да жүздескеніме қуаныштымын. Бүгін қоғамдағы өте маңызды тақырып, біз не үшін жүктілікке дайындалуымыз керек және оның маңызына тоқталатын боламыз. Жалпы білесіздер, қазіргі уақытта жүктілік темасы актуалды, жүктілердің арасында да өте көп қауіпті аурулар көп, және де туылып жатқан балалардың да арасында аномалия мен түрлі ақаулармен туылып жатқан балалар көп. Не үшін? Өйткені біздің топырағымыз бұрынғы ата-бабаларымыз өмір сүрген топырақ сияқты емес, уже экология, иә. Біздің ішетін суымыз олар ішкен сияқты таза емес, және біздің ауамыз да өте қатты ластанған. Бұның барлығы өз кезегінде біздің денсаулығымызға кері әсерін тигізеді. Әйел адам мен ер адам жүктілікке не үшін дайындалу керек, иә? Бала ұрық пайда болған кезде оған 23 хромосома әкесінен, 23 хромосома әйел адамнан келеді. Сөйтіп екеуі қосылған кезде бізде ұрық пайда болады. Сондықтан тек қана әйел адам емес, ер адамның да жүктілікке дайындалуы өте маңызды. Өйткені сперманың сапасы дұрыс болмаса, онда өмірге сондай сапасыз адам келуі мүмкін. Және ер адамда, әйел адамда жүктілікке дейін ең болмағанда планированияны 6 ай бұрын, идеальным случае 2 жыл бұрын жасағаны дұрыс. Ол үшін міндетті түрде алдын ала базовый чекап тапсыруымыз керек, иә. Әйел адамның тапсыратын базовый чекап бар, ер адамның тапсыратын базовый чекап бар. Және сол базовый чекапқа дұрыс интерпретация жасап, яғни оған дұрыс талдау жасап, оған әрине интегративті, превентивті дәрігерлер көмектесе алады. Сосын сол жердегі жетіспеушілікке байланысты екі тараптан да дайындалуды бастау керек. Өйткені маған келетін пациенттердің көпшілігінде проблема өте көп. Яғни оны біз бір 6 айда жазып тастай алмаймыз, яғни емдеп жібере алмаймыз. Не үшін? Өйткені ол адамда қалған жай безінде проблема, ол адамда надпочечникте проблема, ол адамда митохондрияда проблема, ол адамда ЖКТ-да проблема, ол адамда өтте проблема, онымен қоса тағы да өзінің туа пайда болған бір проблемалар болуы мүмкін. Енді бізде бала ол ата-ананың айнасы, яғни сіздің деніңіз сау болмай тұрып, сізден дені сау бала туылу, ол екі талай да. Сондықтан міндетті түрде өзіңіздің состояниеңіз қалай, сіз примерно сондай бала туасыз, немесе одан сәл хуже бала туыңыз мүмкін. Поэтому барлықтарыңызға айтатын кеңесім, міндетті түрде планирование жасап, босанған кезде сіздер шынымен де рахаттанып, жүкті болатын, рахаттанып, ол баланың қызығын көретін, рахатын көретін балалар дүниеге келеді. Ал егер әйтеуір как попало, иә, ешқандай жоспарсыз, ешқандай стратегиясыз туылған бала, ол тура сондай туылғаннан кейін де көп проблеманы создавать етуі мүмкін. Чем баланы әртүрлі емханаға, поликлиникаға немесе әртүрлі шетелге тасып, оның ауруымен күрескеннен гөрі ең оңай жолы сол бала дүниеге келмей тұрып, өздеріңізге подпитка жасап, бүкіл дефициттеріңіз толтырып, хронический ауруларыңызды емдеп, солай көтерген намного выгодно. Ақша жағынан да, уақыт жағынан да, энергия жағынан да. Және ең жақсысы көзіңіздің қуанатын баланың рахатын көресіз. Чем ауру бала әкеліп дүниеге өміріңіздің барлығын депрессияға арнағанша. Сондықтан бұл жағдайда екі тарапта да, яғни ер адамда, әйел адамда дайындалуын қаттырақ айтқым келеді. Сосын қазіргі уақытта ең үлкен проблема ол токсикоз. Яғни әйел адамдар токсикозды ол нормальный состояние деп ойлайды. На самом деле токсикоз болу не нормально, ол қалыпты жағдай емес. Токсикоз болу деген сөз, значит, организм зашлакованный, яғни организм қоқысқа толып қалған деген сөз. Сондықтан жүктіліктің алдында ағзаны бір тазалауымыз керек. Ағзаны жасушалық деңгейде тазалауға кеңес берем. Әсіресе өтіңіздің сұйықтығына, бауырыңыздың жұмысына көбірек мән беріңіз. Сөйтіп жүктілік кезінде жүктіліктің кайфын сезіну керек та, реально
жүктілік кезінде бізде неше түрлі гормондардың бөлінуімен бізде күшті состояние болу керек. Мысалы мен өзімде 3-ші жүктілігімде прямо жүктілікті сезінген жоқпын, бірақ сол энергияны мен ұтымды пайдаландым да. Яғни жүкті кезінде бізде стволовые клеткалар бөлінеді, чтобы баланың органдары түзілу үшін. Осы нәрсені егер әйел адамда қосымша проблема болмаса, мысалы токсикоз, басқа нәрсе деген сияқты, онда ол сол сәттен рахат алады да, және ол оған қосымша энергия береді. Және сол энергияны сіз егер дұрыс пайдалансаңыз, сіздің өміріңізден наоборот күшті жағдайлар болады. Поэтому міндетті түрде жүктілікке дейін базовый чекап тапсырыңыздар. Және базовый чекаптың ішінде әсіресе АЛТ, АСТ, ГГТП деген сияқты бауырдың маркерлері бар. Міндетті түрде соған тапсыруға және УЗИ общий брюшной полости жасатып көруге кеңес беремін. Егер застой болатын болса, немесе өтте тас болатын болса, оны жүктілікке дейін емдеп алу керек. Сол кезде сіздің жүктілігіңіз ешқандай токсикозсыз өтеді. Ал егер сіз уже жүктісіз, уже токсикоз болып жатқан жағдайда, ол жағдайды жеңілдетуге болады. Ол үшін мысалы имбир ұнтақтарын қолдансаңыз болады, просто или имбирден шай жасап ішуге болады, бірақ давление төмен болса, онда абайлау керек. Немесе магний донат деген сияқты минералды сулар сіздің жүктілігіңіздің токсикозды басуға көмектеседі. Ал енді қосымша тағы да глубже жұмыс жасайтын болсаңыз, онда бізде ағза тазалау курсына келсеңіз болады, немесе жеке кеңеске келуге болады. Енді біздің мына қазір шығып жатқан анализ талдау кітабында осындай тізім бар. Біздің базовый чекап, яғни әйел адамдарға тапсыру керек базовый чекаптың тізімі, және ер адамдарға тапсыру керек базовый чекаптың тізімі бар. Осыны скриндап алып, міндетті түрде Алимке немесе басқа да лабораторияларға тапсырып көрсеңіз болады. Міндетті түрде лабораторияға барған кезде осы кітаптың ішіндегі кодтарды айтсаңыз, сізге арнайы скидка берілетін болады. Жоғарыда біз әйел адамдар туралы айтып кеттік, енді ер адамдарға да кішкене тоқталып кетейік. Жалпы ер адамдар болмыстары дәрігерге қаралуға ұялады, немесе өз проблемаларын ешкімге айтпай, как будто ол ауамен кетіп қалатын сияқты сезініп жүруі мүмкін. Бірақ бүкіл ер адам емес, кейбір ер адамдар бар, мүлде шыдамсыз, Сондықтан негізі жүктілікке дайындық барысында ер адамдардың да денсаулығына қарау және базовый чекап бойынша оларда анализдер тапсырып, өздерінің жетіспей жатқан дәрумендер мен минералдарын байыту, яғни оларды қосымша қабылдау өте маңызды. Не үшін? Потому что қазіргі уақытта ер адамдарда да проблема көп. Әсіресе мысалы сперма тапсырған кезде біз оны көреміз. Өте белсенді спермалардың саны өте аз. И бұл көрсетеді, что ер адамдардың репродуктивті областарында проблема бар екен. Ол немен байланысты? Әрине ол дұрыс емес тамақтану, бүкіл тамақтардың ішінде газированный напитктердің, фастфудтардың көп болуы. Бұрында біздің батырларымыз қалай тамақтанған? Бір батыр ол бір қойдың етін жеп қоятын күші болғанда, қазіргі ер адамдар құйрық майды, немене иісі жаман деген сияқты нәрселерді айтады. Құйрық май деген ол нағыз біздің гормондарымыздың субстраты да. Егер сіздер дұрыс май жемейтін болсаңыздар, онда сіздерде нормальный гормондар болмайды. Гормон дегеніміз, мысалы, тестостерон, андрогенді гормондар, ол сіздердің основаларыңызда. Егер сізде тестостеронның мөлшері аз болатын болса, соған сәйкесінше сіздерде еркектік күш қуаты аз болады. Поэтому еркектік күш қуаты мықты болу үшін, сіздердің тестостерондарыңыз мықты болу үшін, сіздерге ең бірінші дұрыс тамақтану керек. Сол тамақтарыңыздың ішінде майдың мөлшері көп болу керек. Әсіресе қойдың құйрық майы, жылқының қаз майы деген сияқты жануар майларын рационда тұтыну өте маңызды. Сол кезде біздің ер адамдар майдаланбайды деп ойлаймын. Оларда тестостерон деңгейі көбейген сайын, еркектік күш қуаты артқан сайын, оларда ұлы істерді жасайтын күш қуат көбейеді. Керісінше қазіргі уақытта біз қандай еркектерді көріп жатырмыз қоғамда? Мысалы, мен рилстар салатын болсам, тырнақ туралы рилс салған болатын. Сөйтсем, ананасына оттай бермеш, бір нәрсе деген сияқты комментарияларды еркек адамдар жазғанда. Сондықтан, пожалуйста, ер адамдар қоғамдағы бір майда өсек қуатын әңгімелерге емес, пожалуйста, сіздер атқаратын прямо ұлы істер күтіп
тұрсыздар да ол істерді істеп жатқан ер адамдар өте аз. Сондықтан, пожалуйста, майдаланбай, прямо өздеріңізге сай келетін керемет істерді жасаңыздар деп үгіттеймін, насихаттаймын. Потому что и так та бізде халқымыз аз, бірақ сапалы ер адамдарды көбейту және оларды арттыру, ол енді сізбен біздің мақсатымыз деп ойлаймын. Және де сіздердің дендеріңіз сау болу үшін біздің ата-бабаларымыз жасаған нәрселерді жасаңыздар. Атқа шабыңыздар, жаттығумен айналысыңыздар. Ер адам ешқашан езіліп, жаңағыдай диванда жататын тұлға болмаған. Олар кәдімгі сырттың адамы, жауға шапқан, прям малды басқарған. Ал бізде қазір қандай ер адамдар көп? Тек компьютер мен телефон алдында отыратын, немесе соткышы құлап отыратын, немесе машинадан түспейтін адамдар көбейіп кетті. Сондықтан сіздер егер прямо өздеріңізбен жақсы жұмыс жасайтын болсаңыздар, прямо енді бұрынғыдағыдай жайлауда мал жоқ, бірақ дегенмен де спортты қолға алатын болсаңыздар, хотя бы күніне 10-15 мың шақ жүріп, хотя бы 100 рет бөрпесе кіріп деген сияқты осындай нәрселерді қолға алатын болсаңыздар, иншаллах біздің ұрпақтарымыздың сапасы жақсарады. Өйткені тікелей ер адамның бойындағы қасиетте, әйел адамның бойындағы қасиетте ген арқылы балаға береді. Егер сіз қазір телефон шұқылап, майда әңгімелерге еріп отыратын болсаңыз, онда сізден де майда ұрпақ дүниеге келуі мүмкін. Және сіздің аузыңызға салып жатқан тамағыңыз қандай, сіз нені тұтынып жүрсіз, сол нәрсе сізге тікелей ген арқылы өтіп, ол сіздің балаңыздан көрінетін болады. Сондықтан егер жаман әдеттеріңіз болса, темекі тарту, немесе алкоголь қолдану деген сияқты, онда ол нәрседе балаңызға баратын болса, сіз ертең ешқашан өкінбеңіз. Өйткені сіз сол нәрсені өзіңіздің қолыңызбен, өзіңіздің генетикаңызға жасадыңыз. Поэтому дұрыс ұрпақ, сіз рахатын көретін ұрпақты тәрбиелеу, ол ең бірінші өзіңізді тәрбиелеуден, өзіңізді осы сапалы өмір сүру салтын бастаудан басталады. Поэтому қазір не істеп жүрсіз, соның барлығына бір жаңағыдай не жасап, анализ жасап, және келесі ұрпаққа не беріп кететіңізді терең ойлануыңызды сұраймын. Осы видеоны негізі көбінесе жас семьялар көретін болса, мен сол кісілерге прямо астын сызып айтқым келеді. Өйткені түсінем, қазір көбісі инфобизде немесе жұмыста жүріп, көп тамақтарды сырттан жеп үйге келіп, просто үйге ұйықтауға келуі мүмкін. Негізі біздің текті ұрпақтарымыз оларға қалай тәрбие берілген, соны біз зерттейтін болсақ, әрине ол үйдің ұйытқысы әйел адам үйде отырып, өзінің қолымен, өзінің махаббатымен жасалған тамақтардың бір себебінен де болуы мүмкін де. Өйткені қазіргі уақытта көп жас семьялар білем, тамақ жасауға ерінеді, сосын сырттан тамақ заказ бере салып, мысалы пицца, KFC деген сияқты, немесе түрлі фастфуд донорлерді заказ беріп, енді екеуі де жас болғандықтан бір-бірін түсінеді, ата-анамен тұрғысы келмейді, и солай жаңағы пиццаны сыртымен жей салу, немесе сырттан заказ берген тамақтарды пластик ыдыстан жей салу деген сияқты нәрселер өте қатты белең алып бара жатыр. Біздің бұл жаңағы әдеттеріміз, бір рет жеуіңіз мүмкін, 2 рет жеуіңіз мүмкін, кейін ол сіздің әдетіңізге айналған кезде, ол сіздің ағзаңызда түрлі жаңағыдай созылмалы аурулардың туындауына алып келеді. Не үшін? Біріншіден, сырттан келетін тамақтар, олар құрамында майонез бар, кетчуп бар, түрлі красителдер бар, ароматизаторлар бар. Енді тамақтың дәмін жақсарту үшін түрлі дәмдеуіштер қосылады. Осыған біздің тілдеріміздің рецепторы үйреніп қалады. Одан кейін пластик ыдыстарға, ол ыстық нәрсені салған кезде одан бисфенол А бөлінеді, ол онкологиялық аурулардың туындауына үлкен бір жол ашады. Және бұл нәрсе прям үйге келген кезде де жолда уже суынып келеді, түрі де онша болмай қалады, және түрлі транспортировканың әсерінен тамақтың сапасы құриды. Сондықтан ең күшті лайфхак, просто егер ер адам көретін болса, әйелдеріңізге сол үйде тамақ жасайтындай жағдай жасап беру, ең болмаса сол продуктілерін алып беріп деген сияқты. Ал әйел адамдарға айтқым келеді, қазір сіз хотя бы бір уақытыңызды бөліп, немесе өзіңіз слишком деловой леди, бизнес-леди болсаңыз, онда хотя бы үйге көмекші алып, сол тамақтың үйде жасалуына прямо қаттырақ көңіл бөліңіз. Өйткені даже сіз жасайтын тамақтың ыдысының өзі өте үлкен рөл ойнайды. Мысалы, алюминиевый ыдыстар ол тамаққа түрлі тяжелый металдарды
бөледі, және сіз қанша эко тамақ жесеңіз де, бірақ оны алюмин ыдыстарында жасайтын болсаңыз, ол тамақта уже тяжелый металл бар деген сөз. Ал тяжелый металлдар көбейген сайын бізде неврологиялық аурулардың көбеюі, мысалы бездерде түрлі проблемалардың болуы, детокспен проблема сияқты түрлі жаңағы ағзада созылмалы аурулардың туындауына әкелуі мүмкін. Сондықтан прямо кухняның тазалығына көбірек мән беруіміз керек. Дұрыс ыдыстарға тамақ жасау, дұрыс ниетпен жасау тамақты, және дұрыс өнімдерден тамақ жасау, бұл өзіңіздің ағзаңызға салатын инвестиция. Прям бұл инвестицияны салу ақша жағынан, уақыт жағынан емес, именно осы жаңағы ас бөлмеге инвестиция салу ол өте маңызды. Өйткені бір әйел адам үйде 5-6 адамды қоректендіреді. Яғни бір әйел адам сауатты болатын болса, сол үйдің әйелі дана болатын болса, ол денсаулық туралы білімі болатын болса, онда қаншама отбасындағы адам дені сау болады. Сондықтан әйел адамдар өздеріңізге, ер адамдар, пожалуйста, әйелдеріңізге осы жағынан көмектесіңіздер. Ал егер әйел адам көріп отырсаңыздар, онда сіздер біліңіздер, бір қолыңызбен әлемді, бір қолыңызбен бесік тербетіп отырсыздар. Сондықтан сауатты әйелдердің көп болуын Аллах Тағала бізде көбейтсін. Және осы ақпараттарды сіз бүгін естідіңіз ба, онда сіз бүгін бастаңыз. Бүгін прямо кухняңызға ревизия жасап, роллтон, түрлі дәмдеуіштер, кетчуп, майонез деген сияқты, және желательно жаңағы ұн өнімдерін қолданбауға тырысу керек. Қант өнімдері болса мүлде мусорға шығарып тастауға кеңес беремін. Осыларға ревизия жасап, және ыдыстарыңызды дұрыстаңыздар. Ең дұрыс ыдыстар тамақ жасау керек, ол шыны ыдыстар, эмаль ыдыстар, және бұрынғы біздің ата-бабаларымыз қолданған қара шойын немесе чугун қазандар. Ауыр, прямо осындай ыдыстарда тамақ жасайтын болсаңыздар, ол наоборот сіздердің ағзаларыңызға көбірек пайдасын тигізетін болады. Кез келген нәрсені уақытысында, есту бойына амал ету, ол біздің дінімізде де бар. Өйткені сіз біліп тұрсыз ба, уже оған амал ету ол парыз да. Және сіз неғұрлым ерте басайсыз, соғұрлым сіз өзіңіздің денсаулығыңызға көбірек забота жасайсыз, және көптеген аурулардың, өзіңізде егер ол аурулар болса, оны емдейсіз, ал егер енді келе жатқан аурулар болатын болса, оны алысқа жіберетін боласыз. Сондықтан міндетті түрде бүгін айтылған пайдалы ақпараттарды өзіңіздің заметкаға ма, әлде блокнотыңызға ма, сразу іске кірісіңіздер. Және міндетті түрде Инстаграм парақшада, доктор Айда Мұхтарова парақшасында отметка жазсаңыздар болады. Ол мен үшін өте жетістік, өйткені әр адам өзінің жұмысының жемісін көрген кезде одан дофамин деген гормон бөлінеді, және сіздерге одан да күшті керемет ақпараттарды беруге тырысатын боламыз. Барлықтарыңызға осы амалдар жасау жеңілінен болсын, және енді отбасын құратын адамдар болса да, немесе уже жас семья құрылып жатқан болса да, осы нәрсені Аллах Тағала сіздердің жаңағы күнделікті привычкаларыңызға айналдыруды жеңілдетіп, отбасыларыңызға Аллах береке беріп қойсын, үздіксіз ризық несібе беріп қойсын, және дүниеге дені сау балалар көптеп келсін, және еліміздің дамуына, еліміздің жақсы дамыған мемлекеттердің қатарына кіруге себеп жасайтын дарынды, тақуа, салихалы ұлы тұлғалар дүниеге келуін нәсіп етсін. Құрметті көрермендер, менің кезекті туындым анализ талдау кітабым міне жарыққа шығып жатыр. Аллаға шүкір, бұған предзаказға ашық. Кез келген әйелдің, кез келген дәрігердің, кез келген пациенттің үйінде болу керек кітап. Алғашқылардың бірі болып заказ бергіңіз келсе, міндетті түрде сілтемеге өтіңіз, немесе описанияға өтіп жазсаңыз болады.